Әділдік ол барлық адамдарға бірдей тең қарау, ал жауапкершілік істеген затыңа жауап беру. Егер біз әділ болсақ, бойымыздан әділдік пен сенімділік тарайды. Әділ болу үшін әрбір істі ой елегінен өткізіп, дұрыс шешім қабылдау қажет. Ол шешімді іске асыру үшін үлкен жауапкершілік қажет. Осы қасиеттерді бойымызға сіңіру маңызды. Әр адам әділдікке ұмтылғанда қоғам гүлденеді. Жауапкершілік әділдікке апаратын жол. Біз осыны ұмытпай өмір сүруіміз керек. Әділдік шындықты жақсы көреді, ал жауапкершілік бізді шындыққа жетелейді. Осы екі қасиетті бойымызға сіңіру маңызды. Әділдік пен жауапкершілік бір-бірін толықтырады. Әр істің әділ болуы адамның өз ісіне байланысты. Және де әділдік пен жауапкершілік өмірде өте маңызды. Әділдік бізді мейірімділікке, ал жауапкершілік үлкен сенімділікке үйретеді. Және де қоғамда біз осы қасиеттер арқылы өзімізді жақсы қырларымыздан көрсете аламыз. Әділдік әрқашан дұрыс әрекет ету, ал жауапкершілік осы әрекеттің нәтижесін мойындау. Бұл екі ұғым бізді шыншыл әрі сенімді адам етеді. Әділетке жету үшін біз өз міндеттерімізді жауапкершілікпен атқаруымыз керек. Осылайша біз өз қоғамымызға пайданы әкеле аламыз. Әділдік пен жауапкершілік біртұтас ұғым. Оларды ұстанған адам әрдайым дұрыс жолды табады. Әділдік ол барлығына бірдей мүмкіндіктер беру, және де сол мүмкіндіктерді тиімді пайдалану үшін бізге жауапкершілік қажет. Ал екеуі үлескен уақытта ғана қоғам дамиды. Әділдік адамды құрмет етеді, ал жауапкершілік адамның сенімін артады. Біз өз әрекетіне жауап берсек, әділдікті қамтамасыз ете аламыз. Әділдік дегеніміз әркімнің құқығын қорғау, ал жауапкершілік дегеніміз осы қорғауды жүзеге көрсету болып табылады. Менің ойымша, адамның бойында әділдік пен жауапкершілік болуы тиіс. Әркім әділ болуға тырысу керек, бірақ бұл жауапкершіліксіз мүмкін емес. Егер де әр адам өзінің міндетін түсінсе, әділдікке жету жолы жеңілдейді. Әділдікке жету үшін шыншыл және ашық болу керек. Жауапкершілік әділдікке жетелеудің жолы. Және осы ұғымдар бізді дұрыс өмір сүруге бағыттайды. Әділдік пен жауапкершілік әр адам үшін маңызды ұғымдар. Олар дұрыс өмір сүрудің шынайы достық мен сенімділіктің қарым-қатынасының негізі. Әділ болу әрдайым шындықты қорғау, ал жауапкершілік сол шындықты қолдау. Осылай біз өзімізге де өзгелерге де сенімділік сыйлаймыз. Әділдік шындықты айту, ал жауапкершілік оны қорғау. Әділдікті сақтау оңай емес, бірақ жауапкершілікті сезінгенде біз оған лайықты боламыз. Әділдік пен жауапкершілік адам бойындағы ең басты қасиеттер, және де егер де біз өзіміздің әр ісімізге жауапкершілікпен қарайтын болсақ, онда біздің өмірімізде басқа адамдармен қарым-қатынасымыз да күштірек болады. Әділдік дегеніміз әрқашан дұрыс әрекет жасау, ал жауапкершілік осы әрекеттің нәтижесін қабылдау. Осы екі қасиет бізді жетілдік қалыптастырады. Жауапкершілік бұл әр істің нәтижесіне баға беру, ал әділдік бәрін тең бағалау. Біз егер де осы қасиеттерді күнделікті өмірде қолдансақ, бәріне жақсылық жасаймыз. Әділдік әр адамның құқығын құрметтеу болса, жауапкершілік ол сол құрметті іс жүзінде көрсету. Біз әділдікке ұмтылған сайын өзіміз жауапты болуға тырысамыз. Әділ болу адамның құқығын сақтау, жауапкершілік сол құқықтарды бұзбау. Әділ болу бұл тек қана шындықты айту емес, шындықты қорғау. Жауапкершілік осы мақсатқа жету жолындағы жол. Әділдік пен жауапкершілік бұл ұлы қасиеттер. Егер біз оларды әрқашан ұстансақ, біз бақытты боламыз және өзімізді жақсы сезінеміз. Әділдік бәріне тең қарау, ал жауапкершілік әділдікті қорғау. Осы ұлы қасиеттер бізді құрметті әрі сенімді тұлға айналдырады. Әділ болу дегеніміз барлығына тең және дұрыс қарау. Егер бәрі әділ болса, бәріміз бақытты өмір сүреміз.